Сәлеметсіздер ме? Барлықтарыңызға сәлем. Сіздермен бірге Алма. Бүгін мен сіздерге сұлыдан жасалатын қайнатпаның ең дұрыс рецептін көрсетемін. Сұлы ол биологиялық активті зат. Міне осындай қабықпен овес. Яғни мен бұны не істеймін қазір? Мен бұны жақсылап тұрып жудым. Өзі базардан алдым. Мысалы біздің Тастақта бар. Тастақтан алдым. Алматыдағы базардан. Өте кір, ішінде әртүрлі жаман-жаман нәрселер бар екен. Күмістен жасалған затыңызды салып қоясыз, үстінен сосын су қиясыз, мынандай қылып. Батқанша дейін енді батады солай. Сосын ол кішкене, мен бұны қазір түнге қоямын. Қазір сағат 11 болды. Мен қазір осыны суға құйып, суды үстінен құямын да. Ертеңгі сағат 8-ге дейін, біз өз 8-де тұрамыз, сол кезге дейін осылай тұрады. Егерде қатты асықсаңыз 3-4 сағат осында күміспен су құйып үстінен қойып қойсаңыз, ол да болады. Мен қазір міне су құямын. Мына таза мұздай су. Міне, суды құйдым. Осылай мен бұны бір түнге қойып қоямын. Сатып алып, бір жуып жеп сала салуға да болады. Бірақ бұлай істесеңіз, бұл енді бүкіл өзінің нәрін сізге береді. Яғни жаңағы активизациясы пайда болады, ол активный болады, биологиялық активті болады. Сондықтан да менің айтқанымдай істеңіз. Міне мына мұздай су, таза су, ішінде жаңағы 2 сырғам, күмістен жасалған сырғам бар, міне біреуі, екіншісін білмеймін қайда. Сосын соны осылай қойып қоямыз. Үстін жауып қойсаңыз да болады. Және де ертеңді күтеміз. Қайырлы таң достар, менің сұлым кішкене үлкейді, томпайды. Яғни дайын болды. Тұрған уақыты 9 сағаттай тұрды судың ішінде. Енді мен қазір осының ішінде күміс заттарымды алып, суды төгіп, мынандай кастрюльге саламын. Үстінен 2 литр су құямын. Өйткені менде 1,5 кесе сұлыға 2 литр су құямын. Міне достар, 2 литрге жаңағы сұлымды жақсылап жуып салдым. 2 литр таза суға. Енді осыны газге апарып қоямын. Бір қайнатып жерген соң астын жай қойып, общий 15 минут қайнатамын. Міне достар, дайын қайнады, 15 минуттай тұрды. Жай отта бұрқылдап суын сүзіп алдым. Мынау өзі осындай болып тұр. Суын азанда 1-1,5 стакан немесе одан да көп қылып ішсеңіз болады, осындай ыстық күйінде. Және де түсте ішсеңіздер тағы да кішкене ысытып барып ішесіздер. Ыстық күйінде ішу керек, обязательно. Және де мынау шелухасын, қалғанын бұны тастамай, блендеріңіз болса 2-3 кесе су құйып, 2 кесе су құйып, бір айналдырып жеріп, жақсылап тұрып. Сосын ситодан өткізіп, шелухасы барлығы қалып, сосын ішіндегі сол молочкосын ішсеңіздер болады. Ол да өте күшті нәрсе. Ол овсяное молочко деп айтылады. Аптекада сатып тұрған овсяное молочко осыдан жасалады. Көргендеріңіз үшін үлкен рахмет. Видеоға лайк қойыңыздар. Менің атым Алма. Каналымызға жазылыңыздар, және де келесі кездескенше. Ол ағзадағы жасушаға молекулярлық деңгейде кіріп, оны белсендетеді, яғни жасушаны белсендетеді. Жасушаның ішіндегі улы заттардың барлығын суырып алады. Және де адамның генетикасы әлсіз болса, генетический фоны әлсіз болса, табиғидан немесе әлсіз болса, ол оны активтендіреді, яғни генетикасын жаңалайды. Яғни сол генетикасын жаңалайды. Ол туралы әлемдегі мықты деген ғалымдар айтуда. Бұның қайнатпасын, сұлының қайнатпасын балалардан кәрі кісілерге дейін берсеңіздер болады. Беру керек, бұлай айтқанда, беру керек, я. Сұлы өт жолдарын тазалайды.
ол өттегі 4 миллиметрге дейінгі тастарды жәрмендеп шайып шығарады. Содан үлкен тастарды болдыртпайды. Яғни егер де сіз бұны регулярно ішіп жүрсеңіз, мысалы бір ай ішіп, бір ай демалсаңыз болады, аптасына бір рет демалыс қылып, аптасына бір рет ішпей, қалған күндерді ішіп, бір ай солай ішіп, сосын бір ай демалып, солай тазаласаңыздар болады өздеріңіздің ағзаларыңызды. Сол өтті айтып кеттім. Бауырды шаяды, гепатиттар, сарауру, хронический сарауру, соның барлығын осы нәрсе жояды. Егер де дұрыс тамақтанып, осындай нәрселерді ішсеңіздер. Және де көк бауырды тазалайды. Көк бауыр ол біздің қан шығаратын завод десе де болады, көк бауырымыз. Соған қарағанда қанды да тазалайды. Көк бауырды тазаласа енді логично, сонымен бүйректегі тастарыңыз болса, тастарыңызды да ол жаймендеп шығарады, шайып шығарады, сыртқа қарай. Солай ол бүйректі де тазалайды. Және лимфа жүйесін белсендетеді. Яғни лимфа жүйесі ол біздің иммунитет, ол оны тазалаған кезде ол енді вообще керемет, оны білетін шығарсыздар барлықтарыңыз. Лимфа жүйесін белсендетеді және тазалайды. Және де сол ғой ең бастысы біздің бауыр мен өтті тазалап, соны жақсартады, жаңалатады. Өйткені осы екі орган, бауыр мен өт, бізде мінсіз жағдайда болу керек. Яғни идеальный состояниеда болу керек әрқашанда. Өйткені бауыр мен өт біздегі, мысалы өт шыққан кезде, дұрыс өт шықпаса, іште паразиттер, грибоктар, жаман нәрселер, вообще иммунитеттің бәрі түсіп кетеді. Егер де өтіңіз жақсы жұмыс істесе, бауырыңыз жақсы жұмыс істесе, сіздер қатты толық болмайсыздар. Өт шыққан кезде бүкіл жаман нәрсе, паразит, грибок, бүкіл осы шек қарындағы жаман нәрселердің барлығын өлтіреді, және соның барлығын шайып шығады. Өттің жұмысы сол. Бауырдың жұмысы да, енді білетін шығарсыздар бауырдың жұмысын. Соның барлығын жақсартатын, тазалайтын өте арзан нәрсе осы сұлы овес в шелухе, именно в шелухе алыңыз. Сосын осылай менің айтқанымдай істеңіз. Және де ол өте арзан нәрсе. Мен мысалы килограммын 500 теңгеге алдым тастақтан. Егер тазасын сатып алсаңыздар, ол кезде одан да керемет нәрсені көрсетемін. Одан овсяное молочко жасауға болады.